Таразда қасиетті қазақ елі атты халықаралық өнер фестивалі өтті. Шетелдердегі бауырларымыздың басын қосқан айтулы жиын биыл 5-ші рет ұйымдастырылып отыр. Оған еліміздің әр өңіріндегі қандастармен қатар Түркия, Иран, Моңғолия, Қытай, Ресей, Украина, Өзбекстан және Қырғызстан секілді мемлекеттерден 30-дан астам этникалық қазақ қатысты. Олар дәстүрлі ән, вокал, күй, терме және қолөнер бағыттары бойынша өзара сынға түсті. Жалпы қазір шетелдерде 8 миллионға жуық этникалық қазақ өмір сүріп жатыр. Ал олардың ұлттық болмысын сақтап қалу, тілі мен ділі, әдебиеті мен мәдениетін ұмытпау үшін Сыртқы істер министрлігі мен отандастар қоры бірігіп түрлі шаралар өткізіп отырады. Соның бірі осы өнер фестивалі. Әрине, қобалжу толғаныс бар. Дегенмен де бұл біздің сахна, сосын бізді тәрбиелейтін халық, сол үшін басты халыққа ұнаса осы Тараз жеріне біздің әніміз әуелесі бұл бақыт деп ойлаймын. Сондықтан осы ағыздарыма көңілге, ақ ниетке, ата жұртымыздағы ағайынымыздың пейіліне тек басымыз дейміз.